ақпаратқа арнау жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғыра, қайырлы таң. Саламатты Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы аясында елімізде бастапқы медициналық санитарлық көмек көрсету нығайтылып, оның нәтижесін дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы жоғары бағалаған. Бұған негізде жоқ емес, себебі әлем бойынша алғашқы медициналық санитарлық көмекті дамытудың негізі біздің елімізде қаланған болатын. Еске салсақ, 1978 жылы Алматыда бастапқы медициналық санитарлық көмек бойынша Алматы декларациясы қабылданды. Тарихи құжаттың қабылдануына бастамашы болған тұлғалардың бірі сол кездегі еліміздің денсаулық сақтау министрі Төрегелді Шарманов болатын. 1978 жылы 12 қыркүйекте Алматыда 157 елдің өкілдерінің басын қосқан ауқымды халықаралық медициналық конференция өтті. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының бастамасымен қолға алынған шараның Алматыда өтуі табанды еңбекпен келгенін қазір біреу білсе, біреу білмейді. Оған дүниесінде не жаңалық бар, не мүмкіншілік бар, сол Ташкентті төге береді. Өзбекстанның орталығы, кәдімгі біздің бүкіл Орта Азия халықтарының мемлекеттерінің орталығы болып саналатын кездерді. Оған мен тікелей үзілді кесілді қарсы болып тұрып алдым. Соны Москваға шықтым, Женеваға шықтым. Беделді ұйымның сарапшылары таласқа түскен бес қала Алматы, Ташкент, Новосибирск, Баку, Тбилисиді аралап, сол кездегі еліміздің астанасы Алматының мүмкіндігін жоғары бағалайды. Женеваға барғаннан кейін хабарлапты. Нет лучшего места проведения конференции, чем Алматы деп. Бітті. Оны бізді өтті. Бірақ ол доңғай болған жоқ. Оны көрсетудің өзі қиын болды. Артынан ошеломляющим успехом Алматы өтті деп бәрі сосын шықты ғой. Конференцияда қабылданған медицина саласының ұлы хартиясы аталған декларация арада 40 жыл өтсе де маңызын жойған жоқ. Бірінші мақсат 2000 жылы адам баласының денсаулығы жақсарудың көрсеткіші балалардың өлімі азаю керек. Сол мүмкіншілік іске асты. Сол мүмкіншілік іске асқаннан кейін адам денсаулығы әжептәуір деңгейге көтеріліп деп есептейді. Сондықтан да оны дүниежүзінің былай қауымдастығының мойындауынша Алматы конференциясында қабылданған жаңа декларация іске асты. Бастапқы медициналық көмек туралы Алматы декларациясының қабылдануы медицина ғылымдарының докторы, профессор, Қазақ тағамтану академиясының негізін қалаушы Төрегелді Шармановтың медицинаға қосқан өлшеусіз үлесінің бір парасы ғана. Шармановтың жетекшілігімен жылдар бойы жүргізілген ғылыми ізденістердің арқасында дұрыс тамақтанудың ғылыми сараптамасы жасалып, өмір салтына енгізілді. Мен ойлаймын, өмірде мақтанатын жағдай болса, адам қуанатын болса, адамның ар-ұяты, намысы, деген жүрегі соғатын болса, мен ойлаймын, мен өзімше соған жауап берген адаммын деп есептеймін. Жасы 90-ға таяса да, қимылы ширақ, санасы сергек Шарманов қазақстандықтар үшін салауатты өмір салтын ұстанудың нағыз мысалы дер едік. Гүлжан Көленқызы, Кенже Амраев, хабар 24, Алматы. Астанада алғашқы медициналық санитарлық көмекке арналған жаһандық конференция басталды. Алқалы жиын 2 күнге ұласады. Маңызды мәжіліске әлемнің түпкір-түпкірінен білікті дәрігер мен сарапшылар келген. Конференцияға арқау болар мәселелерлігін әріптесім Қорған. Қайырлы таң, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Марал. Елордада өтіп жатқан конференцияға шамамен 500 қазақстандық дәрігер сарапшылар әлемнің 146 елінен 1100-дей делегат қатысып жатыр. Оның 50 шақтысы министрлер, 20-сы вице-министрлер, тіпті кейбір елдің үкімет басшылары да осы жиында төбе көрсетуде. Жалпы алқалы жиындағы басты жаңалық бүгін Астана декларациясы қабылданады. Құжат ең алдымен алғашқы медициналық көмекті дамыту, оның ішінде емхана, жалпы практика дәрігерлерінің мәртебесін арттыру жайы қарастырылады. Енді осы декларацияны толығырақ баяндау үшін қазір менің қасымда Республикалық денсаулық сақтауды дамыту орталығының бас директоры Айнұр Айыпханова тұр. Айнұр, 90-сы. Енді декларацияда қандай мәселелер қамтылған? Шынымен осы құжат біздегі алғашқы медициналық көмекті дамыта ма?
Шынмен де бұл Астана декларациясы тек қана Қазақстандағы алғашқы көмекті дамытағана қоймай, бүкіл дүниежүзінің 200 мемлекетінде де денсаулық сақтау саласын дамытып, оның ішінде алғашқы медициналық санитарлық көмектің негізін одан ары нығайту болып табылады. Бұл жиынның ерекшелігі ол тек қана ғасырда екі рет болатын, яғни 40 жыл сайын ғана болатын бір үлкен мәртебелі конференция. Себебі алғашқы рет дүниежүзі осы денсаулық сақтау саласындағы басты негізгі түп нұсқалы деңгей, ол алғашқы деңгей деп айтқан кезі 1978 жылғы Алматыда болған осындай конференция болатын. Ол кезде де бүкіл мемлекеттер өзінің политикалық көзқарасының әртүрлі болуына қарамастан ортақ бір шешімге, ортақ Алматы декларациясын қабылдап еді. Енді қазір 40 жылдан кейін 21-ші ғасырдағы жаңа қиындықтар және жаңа да мүмкіндіктерді еске ала отырып, Қазақстан Республикасының үкіметі дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымына және барлық 200 мүше мемлекетке өзінің ұсынысын берді. Ол ұсыныс осы 21-ші ғасырға сай алғашқы медициналық көмекті қалай әрі қарай дамытамыз деген сұрақ. Сол сұрақты бүкіл мемлекеттер қолдап, осы мақсат аясында Астана декларациясын бірге жазып, соны бүгін қабылдамақ. Жалпы декларацияны дайындауға қанша адам қатысты? Декларация авторлары ретінде 1000-нан астам өзінің ұсыныстарын берді. Ол адамдардың ішінде халықаралық сарапшылар, дәрігерлер, мемлекет мүшелері болды. Көктемнен бастап дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы бірнеше рет осы декларацияны әртүрлі біріккен ұлттар ұйымы агентстволарымен кеңес құрды. Алайда ең соңғы екі ай, яғни тамыздан осы қазан айына дейін Қазақстан Республикасының төрағалығымен осы Астана декларациясы 200 мемлекеттің арасындағы талқылауды өтіп, сәтті түрде ешбір мемлекеттен аяғында ешқандай да қарсылық білдірмеудің арқасында осы бүгінгі күнде толығымен келісілген құжат дайын. Ол Астана декларациясын Қазақстанның төрағалығына берген себебі, біз конференция өзіміздің елімізде өтіп жатыр, жаңа елордамызда өтіп жатыр, және де 78 жылғы конференция Алматыда өтіп, аты Алматы декларациясы болса, әдейі арнайы ел жұртшылығы жаңа Қазақстанды білсін, Қазақстанның жаңа астанасын білсін, жаңа астанасында жаңа декларациясы қабылдасын деген үлкен сеніммен осы декларацияға көп мән берді. Және де өзімнің осы декларацияны қабылдаудағы төрайым жұмысым ма, мен өте барлық халықтарға, елдерге ризамын. Себебі ақш, евросоюз, австралия, канада, мұсылман мемлекеттері, әрбір мемлекеттердің көзқарастары әртүрлі, бірақ барлығы да осы алғашқы медициналық санитарлық көмекке келгенде өзінің әртүрлі көзқарастарын Қазақстанның төрағалығымен бірлесе отырып, ортақ ойға, ортақ мәтінге келгеніне мен барлық мемлекеттерге төрайым ретінде өте ризамын. Енді осының аясында алдағы уақытта біздің медицина жаңа өзіңіз атаған ақш, канаданың тәжірибесін енгізу көзделе ме? Әрине, бұл декларация тек қана Қазақстанның құжаты емес, жаңағы дүниежүзінің мемлекеттерінің ортақ құжаты. Осы декларацияның ішінде мемлекеттердің рөлі, яғни ел басшылары, министрлер не істеу керек денсаулық сақтауды дамыту үшін, дәрігерлер, медициналық қауым не істеу керек, тіпті қарапайым халық, әрбір адам не істеу керек 90 жасқа дейін салауатты, жоғары сапалы өмір сүру үшін күнделікті не істеу керек, және де халықаралық ұйымдар, жастар немесе басқа да ұйымдар, мемлекеттік емес ұйымдар не істеу керек, әрбір осы қатысушының рөлі анық жазылған осы Астана декларациясында. Енді мына сұраққа жауап бересіз ба? Жалпы осы декларациядағы арқау болған алғашқы медициналық көмек біздің елде қаншалықты дамыған? Жалпы практика дәрігеріне халықтың сенімі қаншалықты? Барлық салыстырмалы түрде әрине бізде бір дәрігерге жүктілік өте жоғары, яғни бір дәрігер бізде 2000 адамға науқасқа жауапты, ал шетелде ол сан 1,5-нан аспайды, 1,5-нан, яғни бір дәрігерге 1,5-нан адам келіп қаралмайды. Сол артық жүктіліктің кесірінен бізде емханаларда дәрігерлердің тіпті дұрыстап адамға қарау уақыты да жеткіліксіз, және де жалпы енді денсаулық сақтау саласында
осы тарихи түрде жалақының төмендігі әлі проблема, оны ашық айту керек. Және де осы заман дамы келе, дамыған елдер медицинасына 9-10% экономикасының ақшасын жұмсаса, бізде осы 20 жылдың ішінде денсаулық сақтауға кеткен ақшаның құны 2-3%-дан аспаған. Ол өте төмен. Яғни қалай біз арзан әлі сапалы денсаулық сақтау жүйесін ала аламыз? Сондықтан әлі де қолдау керек, әлі де жұмыс алда. Алайда бәрі салыстырмалы. Осы мемлекет, осы конференциямызға 130-146 мемлекет келді. Мемлекеттің кейбірлері біздің тәжірибемізді келісінше өте озық деп біледі. Мысалы, біздің осы совет дәуірінен келіп жатқан кейбір жүйелік үрдістер әлі де осы заманға шейін өзінің маңызын жоймаған. Енді жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз ғой, бізді қарап отырған жалпы практика дәрігерлеріне алдағы уақытта осы декларацияның аясында жалақылары өседі деп сүйіншілеуге бола ма? Әрине, осы декларациясында, декларацияның мәтінде жазылған мемлекет басшылары және министрлер денсаулық сақтау үшін саласындағы ең бірінші алғашқы көмекке деген өзінің ынтасын және де жұмсалатын қаржыны арттыру керек деген нақты тұжырым бар. Рахмет, декларацияның сәтті қабылдануына тілектеспіз. Көп рахмет. Жалпы атап өтейік, біздің елде шамамен 9000 жалпы практика дәрігері бар. Әрбірі 2000-ға жуық адамды қабылдайды. Яғни осы жүктемі декларацияның аясында азайтылмақ. Және осы жаһандық конференцияның шеңберінде бүгін Астанада медицина мәселесіне арналған түрлі меморандум, екі жақты келісімдерге қол жеткізіледі деп күтілуде. Марал, мендегі ақпар әзірге осы, сөз кезегі өзіңізде. Келер жылдан бастап медбикелер магистратура мен PhD докторантурасында оқитын болады. Республикалық денсаулық сақтауды дамыту орталығы осындай бастаманы қолға алып отыр. Қазір медбикелердің кәсіби біліктілігін арттыруға ерекше назар аударылып жатыр. Биылдың өзінде 300 маман пилоттық жоба аясында жаңа бағдарлама бойынша білім алды. Қазір елімізде 120 мың медбике жұмыс істеп жатыр. Оларды 80-ге жоқ медициналық колледж дайындайды. Биыл пилоттық жоба аясында 300 медбике бакалавр бағдарламасы бойынша оқып шықты. Олар 3,5 жыл бойы білімін шыңдады. Енді бұл мамандар дәрігердің бірқатар міндетін атқаратын болады. Яғни науқас емханаға келген кезде медбикелер алдын ала қабылдау жүргізеді. Жаңа талаптарға сәйкес олардың жалақысы да көтеріледі. Эксперты из Финляндии. Білікті бакалавр медбекелерді дайындау үшін біз Финляндия елінің мамандарын шақырдық. Дуалды білім беру жүйесін енгіздік. Енді болашақ медбекелер теорияны зерттеумен ғана айналыспайды. Олар көп уақытын ауруханада өткізіп, тәжірибе жинайды. Биыл 15 колледж аккредиттеуден өтіп, бакалаврды дайындау құқығын иеленді. Болашақта мұндай мекемелердің саны артады. Биыл білімін шыңдап жұмысқа кірісіп кеткен медбекелердің қатарында Айкен Ізбасар да бар. Қазір ол елордалық 5-ші емханада қызмет етіп жатыр. Маманның айтуынша, бакалавриат бағдарламасы оған көптеген жаңа мүмкіндіктер берді. Бірінші күннен бастап маған өзіме жеке кабинет бөлді. Атап өтетін болсақ, бұл кез келген медбикеде жоқ мүмкіндіктердің бірі болып саналады. Содан соң менің типовой, яғни бітірген колледждегі медсестрадан айырмашылығым, мен өзім самостоятельно, яғни жеке түрде науқастарға кеңес өткізе аламын, қабылдай аламын, және олардың дәрі-дәрмектерін жазып бере аламын. Яғни сол менің артықшылығым сода болып тұр. Емхана дәрігерлері де медбикенің біліктілігіне жоғары баға беріп отыр. Айкен Жасланқызы келгелі бері біздің жұмысымыздың 50% сол кісінің мойнына жүктедік деп айтуға болады. Бізде учетқа алынған кісілерді алғашқа келген кезде учетқа тіркейміз. Оларға қандай диета сақтау керек, қандай тамақтар жеу керек, қандай аяққа күтім жасау керек, қанша рет қант деңгейін қадағалап отыру керек, соның бәрін біз 10-15 минутта қабылдау уақытысында айтып үлгермейміз. Учетқа диспансерлік есепке алғаннан кейін, дәрілік тағайындауларды мен жасағаннан кейін, ары қарай Жаслан қызы Айкен барлық менің айтып үлгермеген кеңестерімді оқыса арғарай жеткізіп беріп отырады.
Енді алдағы жылы елімізде бакалаврмен қатар магистрлермен PhD докторлар дайындалатын болады. Себебі салада білім беру сапасының деңгейін көтеру қажет. Мәселен, қазір медициналық колледждерде сабақ беретіндердің 30% ғана медбикелер. Қалған жүктеме дәрігерлердің мойнында. Бірақ халықаралық тәжірибеге сүйенсек, сабақты толықтай медбикелердің өздері жүргізуі қажет. Өкінішке қарай, әзірге отандық мамандардың біліктілігі оған жеткіліксіз. Жаңа бағдарламалар арқасында бұл мәселе толықтай өз шешімін табуы тиіс. Дариға Ташанова, Аят Дүйсенбаев, Асхат Қарғошиев, Хабар 24, Астанадан. Елімізде созылмалы аурулардың асқыну жағдайы азайды. Яғни жаңа жоба бойынша ем алып жатқандардың 65% ауруханаға жатпаған. Ал жобаның өзі науқастарды басқару бағдарламасы деп аталады. Емдеудің тың тәсілін әріптесі Маслан Қаженов тарқатып айтып береді. Науқастарды басқару бағдарламасы. Сөздің шыны керек біз үшін бейтаныстау ұғым. Бастапқыда цифрландыруға қатысты жоба шығар деп ойлағам. Жоқ, кәдімгі ем жүргізудің кешенді жүйесі болып шықты. Яғни бұдан бұлай елімізде созылмалы ауруларды асқынғаннан кейін емес оған дейін емдеуге күш салынады. Ол үшін науқаспен түсіндірме жұмыстары жүргізіледі, өзіне көмек көрсетудің әдістері үйретіледі және денсаулық жағдайына байланысты күнделік толтырып тұруы керек. Соған сәйкес дәрігер емнің тиімді әрі нақты жолын ұсынады. Бұл жерде медициналық қызметкермен бірге науқастың бірге өз денсаулығын басқару болып табылады. 2016 жылдан баста біз артериялық гипертония бойынша 200 науқас алдық. Сол 200 науқас бойынша ол кісілермен әр науқаспен бөлек-бөлек жұмыс жасадық. Ол жерде дәрігер, ол жерде мейірбике, ол жерде психолог жұмыс жасайтын болады. Кәмшат Кенжеғұлова Астанадағы нөмірі 10-шы емханада жұмыс жасайды. Бұл мекеме алғашқылардың бірі болып науқастарды басқару бағдарламасын қолданысқа енгізді. Мәселен, жоғарыда айтқан 200 науқас соңғы 2 жылда жедел жәрдем көмегіне мүлде жүгінбепті. Қазір енді міне осы бағдарлама қатысқаннан бері жаңағы қан қысымды орнына түсті. Оған енді соғып қалып еткен осы бағдарлама, одан қалып еді дәрілер, дәрі-дәрмекті алып отырамыз тегін осы емханадан. Соның бәрінің арқасында енді қазір дәулетім қалыпты. Тағы да бағдарлама бойынша ем алып жатқан 200 науқас жайында айтқым келеді. Әрине, бұл осы аудандағы созылмалы ауруға шалдыққан барлық адам емес, тіпті болмашы ғана бөлігі. Ал еліміз бойынша науқастардың тек 11% жобаны түсініп, игілігін көріп жатыр. Қалған 89%-ында сөгуге болмайды, өйткені олар әлі бағдарлама жайында естімеуі мүмкін. Қазір құзырлы министрлік осы мақсатта дәрігерлерді жаппай оқытып, насихатқа қатты мән беріп жатыр. 3000-нан астам дәрігерді оқытудан өткіздік, алайда бұл оқыту барлық дәрігерлерді 100% қамтымаған. Себебі бұл ерекше бір білімді тарату үшін белгілі бір тренерлер, яғни ұстаздар дайындалдық. Ол ұстаздар қанша облысты үлгерді, қанша емхананы үлгерді, бірте-бірте енгізіп жатыр. Біз ойлаймыз, енді келесі жылы 20% қыламыз осы науқастардың санын осы бағдарламадағы. Одан ары жыл сайын өзгертіп, бірақ бізге шетелдік тәжірибе көрсетеді, 100%-ға ол мүмкін емес. 100%-ды қамту әрине мүмкін емес. Өйткені медицинасы ең дамыған деген Германияның өзінде бұл көрсеткіш 79%-ды құрайды. Қалай болғанда да көш қозғалды. Бағдарлама жаппай қолданысқа енгізіліп жатыр. Оның пайдасын көрем дегендер дұрыс түсінуі керек. Науқас созылмалы аурудан түбегейлі айықпайды. Бірақ асқынуға жол бермейді. Бұл ауруханада жататындардың санын азайтып, емханаға келушілердің қатарын көбейтеді. Соның арқасында ауыр науқастар көрсеткіші азаят, бюджетке түсетін салмақ жеңілді және дәрігерлердің жалақысы өседі. Түсінгенім, бұл бағдарламаның негізінде түсіндіру жатыр. Яғни дәрігер өз науқастарына түсіндіру керек. Олғандай ауруға шалдыққанын, оны қалай емдеу керектігін және алдын алу тетіктері жайында. Ал оған, яғни дәрігерге біліктілік арттыру мамандары түсіндіру керек. Мен осы тұста тереңірек түсінгімге біраз ізденіс жүргіздім. Бағдарламаның басқасында жүргендермен тілдестім, олардың сұхбаттарын бірнеше рет қарап шықтым. Бірақ сөздің шыны керек түбегейлі түсіне алмадым. Ал бұл жұмыспен енді жаңағы біліктілігін арттырған дәрігерлер айналысады. Яғни олар сіз бен бізге және басқа да адамдарға бағдарламаның тетіктеріне қатысты түсіндірме жүргізеді. Міне, қысқаша қайрар болсақ осындай. Мен өз түсінгенімді
барынша түсіндір алдым деп ойлаймын. Аслан Қаженов, Ербол Дайыров, Хабар 24, Астанадан. Науқастар енді дәрігердің қабылдауына бару үшін кезекке тұрмайды. Атырау облысы бойынша медицина саласына цифрландыру жүйесін енгізу толық аяқталды. Енді бас ауырып балтырасыздаған тұрғындар мобильді қосымшалар мен өзі таңдаған денсаулық сақтау мекемесінің ғаламторындағы желісі арқылы өтініш береді. Бұл цифрлы Қазақстан бағдарламасы ұсынатын жетістіктердің бірі ғана. Тақырыпты аймақтағы меншікті тілшіміз Бекен Алирахым тарқатып айтады. Мұнайлы өңірдегі денсаулық сақтау саласына қарасты нысандар электронды жүйелер арқылы қағаз бастықтан арылып, науқастармен көбірек жұмыс істеуге мүмкіндік алды. Қазіргі таңда облыстық деңгейдегі 34 медициналық мекеме толықтай цифрландыру бағдарламасына көшірілді. Кезең-кезеңмен жаңағы ең бастамасында интернет желісі жеткілікті ма, соны жеткізу деген мәселе, компьютермен қамтамасыз ету. Содан кейін бағдарламаны енгізу ең үлкен мақсат болды. Бізде қазір облыс деңгейінде 100% жаңағы цифрландыру бағдарламасына енгізіп санамызға болады. Мамандардың айтуынша, ақпараттық технологиялардың мұндай жетістігіне тұрғындардың да күн санап ықылас ауып келеді. Өйткені көпшілік үйден шықпай-ақ қалаған дәрігердің қабылдауына өтініш беретін болды. Бұрынғы кездері ерте келіп, кезекте көп тұратын едік. Қазіргі жағдайда біздер үйден телефонмен интернет арқылы жазылып, 15 минут қалғанда келіп, талонымызды алып, дәрігерге, любой дәрігерге кіріп қарай аламыз. Қазір жағдай жақсы. Мәселен, Атырау қаласы бойынша әр емханаға 40 мыңнан астам тұрғын тіркелген. Бұрын ұзын сонар кезектен зәбір болатын халық қазір дәрігердің алдында көбірек болуға мүмкіндік алды. Бүгінгі таңда науқастар қолдарында бұрынғыдай мынаға амбулаторный карталарын алып, әлде же мысалы зертханаларға барғанда, тағы да басқа зерттеулерге барғанда қолдарына үлестіріп жүретін жолдамалар қазір жоқ, қағаз түрінде. Бәрі де тек қана электронды жүйе арқылы. Цифрлық жүйенің көптеген артықшылықтарының бірі енді кез келген науқас өзге медициналық мекемелерге барса да оның бүкіл ауру тарихы электронды желіде сақталып тұрады. Бұл екі жақтың да уақытын үнемдеп, есесіне мамандар басқа науқастарға да жиі көңіл бөліп жатыр. Бекен Алирахым, Амантай Матенов, Жандос Рахметуллин, Атырау, Хабар 24. Шетелді тәжірибеге азгем тоқталсақ, Корея медицинасы жетістіктерінің басты себебі күшті бәсеке. Осыдан 20 жыл бұрын бұл елдегі ауруханалардың басым бөлігі жекеменшікке ауысқан болатын. Бүгінде медициналық мекемелердің тек 5% ғана мемлекет басқарады. Бәсеке прогресске қозғаушы күш. Сондықтан ауруханалар қызмет көрсету сапасын үнемі жетілдіріп отырады. Бұл ауруханада тәулігіне 5000-дай адамды қабылдайды, бірақ ұзын сонар кезек жоқ. Тіркеу бөлімінің кеңесшілеріне арнайы дүңгіршектердің көмегі көп. Олар арқылы халық дәрігерге жазылып, рецепт ала алады және кабинеттердің қайда орналасқанын біле алады. Сеул ұлттық университеті жанындағы Бундан госпиталі осыдан 15 жыл бұрын салынған. Құрылғаннан бастап сырқатнамаларды қағазға жазбайды, бүкіл дерек компьютерде сақталады. Ал әрбір бөлімшеде осы мәліметті ашуға болатын интерактивтік тақталар бар. Ауруханада емделетін әрбір науқас электронды білезік тағып жүреді. Хал жағдайы мен дәрі қабылдауы туралы ақпарат Wi-Fi арқылы дерек қорға түседі. Осындай бағдарламаларды әдетте инженерлер жасап шығарады. Ал біздің бағдарламамыздың жасауына дизайннан бастап сынаққа дейінгі бүкіл кезеңіне дәрігерлер, медбикелер, лаборанттар мен көлік жүргізушілері қатысқан. Мамандарымыз өз жұмысын өздері жеңілдетті деуге болады. Шетелден келген науқастарға өз тілінде қызмет береді. Осындай кеңесшілердің бірі Қазақстан тумасы Сергей Ким. Ол осыдан 30 жыл бұрын Қызылордадан көшіп кеткен. Алдымен Санкт-Петербург оқып, 20 жыл бұрын Кореядағы магистратураға оқуға түсіп, осында қалған. Сергейдің пікірінше, жергілікті медицина жетістігінің сыры ауруханалар өзара бәсекесімен озық технологияларда жұмысына тез ендіруінде жатыр. Корея, допустим, очень быстро проходит. Кореяда түрлі жаңа технологияларды тез арада қабылдайды. Шамамен 7-8 ай кетеді. Бұл өте қысқа мерзім. Өзгелерде медициналық жаңа технологияларды ендіруге көптеген жылдар кетеді. Табысының тағы бір себебі медициналық сақтандыру жүйесі. Науқас еміне кеткен шығының 20-30% өз төлесе, қалғанын сақтандыру қоры өтейді. Ал егер қатерлі ісік секілді қауіпті немесе сирек кездесетін дертке шалдықса, шығынының 95% өтеледі. Алайда Корея дәрігерлерінің өздері осындай жетістікке жетудің жолы ұзақ әрі қиын болғанын мойындап отыр. Бұл елде медициналық сақтандыру жүйесін 1977 жылы ендіре бастаған еді. Табиғат Нұрболат, Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, оңтүстік Корея.
5 жыл ішінде білім, ғылым, денсаулық сақтау салаларына барлық көздерден жұмсалатын қаражат ішкі жалпы өнімнің 10% дейін жеткізу қажет. Бұл елбасы жолдауында айтылған негізгі тапсырмалардың бірі. Саланы қаржыландыру қалай жүзеге асырылады? Ол жайында экономика жаңалықтарының шолушысы айтып берсін. Әсел, қайырлы таң, сөз тізгіні өзіңізде. Қайырлы таң, Марал, армағайын. Еліміздегі және жаһандағы экономика жаңалықтары алдағы 5 минутта экраннан алыстамаңыздар. Еліміз былтыр денсаулық сақтау саласына 1,759 миллиард теңге жұмсады. Жыл сайын осы салаға қыруар қаржы бөлінгеніне қарамастан, ішкі жалпы өнімнің үлесі көбейер емес. Мәселен, 2010 жылы 4% болса, өткен жылы 3,3% құрады. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымына мүше елдерде бұл көрсеткіш 8%-ға жуықтайды. Айта кетейік, мемлекет басшысы жолдауда тұрмыс сапасын, халықтың өмір сүру деңгейін арттыруды жүктеді. Осылайша 5 жылда білім, ғылым, денсаулық сақтау салаларына барлық көзден жұмсалатын қаражатты ішкі жалпы өнімнің 10%-на дейін жеткізу міндеттеді. Шығыс Қазақстан облысы тартылған инвестициялар көлемі бойынша үздіктер қатарынан көрінді. Елімізде жалпы сомасы 1 триллион теңгеге 443 мемлекеттік жекеменшік серіктестік шарты жасалды. Биылғы 10 айда 845 миллиард теңгенің 192 шартына қол қойылды. Бүгінге дейін құны 29 миллиард теңге болатын 49 нысан пайдалануға берілді. Айта кетейік, 2005 жылдан бастап 142 миллиард теңгеге инвестиция тартылған. Нәтижесінде 275 нысан пайдалануға берілді. Оның ішінде 286 нысан білім беру, 68-і денсаулық сақтау, 36-ы мәдениет және спорт саласына тиесілі. Бұл келісім шарттардың негізгі үлесі өңірлерге тиесілі. Көш басында Алматы қаласы, екінші орында Шығыс Қазақстан облысы болса, Қостанай облысы үздік үштікті түйіндейді. Қазақстан интернет жылдамдығы бойынша Еуразиялық экономикалық одақ елдері ішінде үшінші орынға тұрақтады. Биылғы 3090-да Қазақстанда интернет провайдерлерінің қызметі көлемі 180 миллиард теңгеге жетті. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 6,7%-ға жоғары. Республика жоғары жылдамдықты интернетке қосылған абоненттерінің ең көбі Астанада тіркелген. Екінші орында Алматы, үшінші орында Алматы облысы. Мұнда интернет абоненттерінің саны 173 мыңнан асады. Интернет жылдамдығы бойынша Қазақстан әлемдігі рейтингте 57-ші орыннан көрінді. Рейтингтің алғашқы ондығына Сингапур, Исландия, Гонконг, Румыния, Венгрия, Оңтүстік Корея, АҚШ, Швейцария, Испания, Швеция елдері кіреді. Сингапурде интернеттің орташа жылдамдығы секундына 184 мегабит. Еліміз Евразиялық экономикалық одақ елдер арасында 3-ші орынға шықты. Екі мың жиырмасыншы жылға қарай 6500 шақырым жол ақылы жүйеге енгізіледі. Инвестициялар және даму министрлігінің айтуынша, цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасын іске асыру аясында көлік және логистика саласын цифрландыру бойынша бір қатар жобалар енгізілуде. Жол бойындағы қызмет көрсетулерді цифрландыру үшін Казуэй мобильді қосымшасы әзірленді. Директор халықаралық автомобиль көлігі бірлестігінің Транспарк электронды картасына енгізілді. Сондай-ақ көлікті бақылау рәсімдерін автоматтандыру мақсатында арнайы өлшеу құралдарын енгізу жалғасуда. Республикалық маңызы бар ақылы жол желілерін дамыту мәселелері бойынша қазіргі уақытта 3 учаскеде төлем алу жүйесі тестік режимде пайдалануға берілді. Олар Алматы Қапшағай, Алматы Қорғаш және Астана Теміртау учаскелері. 2019 жылдың қаңтар айында Шымкент Ақтөбе Мәртөк және Шымкент Тараз Қайнар учаскелеріне ақылы жүйені орнатуға конкурс жарияланады. Жалпы 2020 жылға қарай ұзақтығы шамамен 6500 шақырым болатын 17 учаскеде төлем алу жүйесі іске қосылады. Қазақстан ұлттық банкі баға тұрақтылығын және қаржы нарығындағы тұрақтылықты қамтамасыз ету бойынша қажетті шараларды қабылдайтын болды. Қаржы институтының хабарлауынша, қыркүйектегі жылдық инфляция өткен жылдың соңындағы 7,1%-бен салыстырғанда 6,1%-ға дейін төмендеді. Қазақстан ұлттық банкінің хабарлауынша, биыл инфляция 5-7% болады. Ал келер жылы ол 4-6% деңгейінде қалуы тиіс.
жылдың басынан бастап валюта нарығында тенге бағамы 8,7% әлсіреді. 4 тенгеміздің құлдырауына сыртқы факторлар әсер етті. Біріншіден, дамушы елдердің валюталарына қатысты ақыш долларының нығаюы. Екіншіден, Ресейге қарсы санкциялар ұлттық валютаға кер әсерін тигізді. Экономика жаңалықтарының реті осындай, сағат 11-де эфирде жүздескенше басты ақпараттық арна қосулы болсын. Рахмет, әсел, жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Саналы уақыттан кейін Елордада халықаралық цифрлық экономика форумы басталады. Жиынға Қазақстан және Францияның мемлекеттік қызметкерлері, әрі кәсіпорын өкілдері және сарапшылар қатысады. Осылай жоспарланып отыр, олар қандай мәселе төңірегінде пікір алмасып баяндама жасайды. Бұл туралы әріптесім Нұршапағат Несіпбаев тікелей эфирде баяндайды. Нұршапағат, қайырлы таң, сіз эфирдесіз. Қайырлы таң, Марал. Жалпы Қазақстан мен Франция арасындағы цифрлық форумның осыдан бірнеше минут бұрын ғана басталды. Алқалы жиынға еліміздің ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаев және Францияның Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Филипп Мартине қатысып жатыр. Жалпы енді бүгінгі жиын жайлы айтпас бұрын оның атауына зер салсақ, цифрлық экономика. Бұл термин алғаш рет 1995 жылы қолданылыпты. Оның айналымға енуіне жаһандағы ақпараттық коммуникациялық технологияның қарқынды дамуы себеп болған. Ал Дүниежүзілік банк цифрлық экономикаға мынадай анықтама береді. Жаһандағы ақпараттық коммуникациялық технологияның қолдануға негізделген экономикалық, мәдени және әлеуметтік қарым-қатынастар жүйесі. Енді жалпы жиынның өзі туралы айтатын болсақ, серіктес ретінде неге Франция таңдап алынды? Бұл туралы Франция Қазақстан сауда өндіріс палатасының директорынан сұрақ білейік. Мунира Абдырасыл қызы, жалпы бүгінгі жиынның ерекшелігі неде және Францияның цифрландыру саласындағы ерекшелігі неде? Я бүгінгі мұнысы форумның өтіп жатқан себебі өте көп. Өйткені дүние жүзінде цифрлық революция деген басталып жатыр. Франция осы салада ең бірінші мемлекет болды. Францияның білімдері, жаңа технологиялары, соның бәрі өндіріліп жатыр өздерінің елдерінде. Сондықтан да оларына Қазақстанмен 26 жылдық қарым-қатынастықтарымыз достықта өткеннен кейін Қазақстанда өте көп проектлер, өте көп компаниялар жұмыс істеп келе жатқаннан кейін, оларды Қазақстанда осы цифрлық экономика саласындағы, цифрлық индустрия саласындағы білімдерін, өндірістерін осында да әкелуге қазір қол созып жатыр бізге. Өткен аптада бәріміз білеміз, Бельгияда, Брюссель қаласында біздің елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев пен Эммануэль Макрон екеуі кездесіп, тағы да үлкен проектлар, тағы да үлкен жобаларға келісіп келді екі президенттер. Өткен жылы елбасы Қазақстанда Қазақстандық цифрлық экономика деген бағдарламаға қол қойып, қазір өкімет осы салада да көп жұмыстар өткізіп жатыр. Осыған біз үлкен сенім білдіріп, міне бүгін француз компаниялармен соған келісіп келе жатырмыз, үміттеріміз көп. Біздің қоғамымызға, біздің экономикамыздың өсуіне көп пайда келтіреді деп әсіресе міне транспорт саласында, денсаулық саласында, қауіпсіздік саласында және тағы басқа технологиялардың пайдалану салаларында, экономикасында пайдалану үшін көп сеніміз мол. Бүгін міне Астанада денсаулық сақтау халықаралық ұйымының жиналысы өтіп жатыр. Ол да осы цифрлық экономикаға байланысты деп ойлаймыз. Міне бүгінгі форумға келген министрлерді, депутаттарда қатысып отыр. Соған қарағанда осы біздің цифрлық экономика Қазақстанда жақсы жолға басып келе жатыр деп сеніміз.
сұхбат үшін алғыс білдіреміз. Жалпы цифрландыру үрдісінің біздің еліміз үшінде маңызды екені белгілі. Цифрлық Қазақстан бағдарламасы цифрлық экожүйені дамыту арқылы қазақстандықтардың өмір сүру деңгейін жақсартуға бағытталған. Жалпы бүгінге бірнеше панельдік сессиялар жоспарланған, оған кем дегенде екі Франция сарапшысы қатысатын болады. Олар жайлы алдағы жаңалықтарымыздың шығарылымында да хабарлайтын боламыз. Марал, мендегі бар ақпарат әзірге осы. Сөз тізгінін өзіңізге беремін. Рахмет, сізде алда тың жаңалықтар күтетін боламыз. Тікелей байланыста болған әріптесім Нұршапағат Несіпбаев. Жалғастырсақ, биыл Қарағанды облысында алғаш рет енгізілген егістік алқаптарды цифрландыру жүйесі өнімділікті 50%-ға арттырды. Ауыл шаруашылығын цифрландыру бағдарламасын Нұра және Осакаров аудандарының диқандары жүзеге асырды. Нәтижесінде сынақ түрінде егілген алқаптардан өнім әр гектарына 40-60 центнерден жиналды. Қарағандылық фермерлердің айтуынша, сандық технология ең әуелі еңбек өнімділігін арттырып, материалдық шығындар мен қаржы үнемдеуге мол мүмкіндік берген. Мысалы, тыңайтқыш, гербицид, жанар жағармай аз жұмсалған. Енді олар келешекте барлық егінжайды цифрлық жүйеге көшіруді жоспарлап отыр. Еліміз бойынша егістік алқаптарға сандық технологияны енгізген 9 шаруашылық болса, соның екеуі Қарағанды облысында. Бұл алқаптарда жердің температурасы мен ылғалдылығын көрсететін метеостанциялар да орнатылған. Цифрлық технологияларды енгізгеннен кейін шаруашылықтардың жұмысы өте жеңілдеді. Ол тек қана өнімділікті жоғарылатумен қоймай, жанар жағармайға жіберілген шығынды азайтты 20%-ға. Биылғы жылы екі шаруашылықта цифрлық технологиялар енгізіліп жатса, келесі жылы 5 шаруашылықта енгізілу жоспарланып отыр. Қостанайдағы пәтер иелері кооперативтері жаппай цифрлы жүйеге көшіп жатыр. ЕКСК жобасы коммуналшылардың қызметін электронды түрде бақылауға мүмкіндік береді. Яғни тұрғындар коммуналдық шығын көрсеткіштерін тұрғын үйді күтіп ұстауға төленген қаражаттың қандай мақсаттарға жұмсалатынын қадағалап, үйден шықпай онлайн режимде кооператив жетекшілерімен байланысқа шыға алады. ЕКСК жүйесі облыс орталығындағы 86 қызмет көрсету ұйымдарының 50-іне енгізілді. Алдағы уақытта оның мобильдік қосымшасы іске қосылады. Мысалға, тұрғын өз пәтері бойынша қандай да бір ескертуді электронды түрде жіберу сатысында біз осы мемлекеттік мекемелер жағынан да, ПКСК жағынан да оны көреміз. Және оған статус беріледі. Жасалды, жасалуда, жасалған жоқ. Жасалуда қазіргі таңда келіп жасайды, немесе жасалды, немесе бұл жұмыстар ендігі жылға қалуда, немесе ендігі айда деген сияқты, жоспарлануда деген сияқты жауапқа келіп, соны көреміз. Егер жасалмаған жағдайда мемлекеттік мекеме атынан оған қоңырау шалынады, ПКСК атына, оған неліктен жасалмағаны туралы тәркілеу беріледі. Хабарымызды жаһан жаңалықтарымен жалғастырсақ, тынық мұхитының солтүстік батысында пайда болған Йото тропикалық тайфунның екпіні күшейіп барады. Дүлей дауылдың ошағы Гуам аралынан 200 шақырым жерде орналасқан. Онда жел жылдамдығы секундына 70 метрге жеткен. Мамандардың айтуынша, қазір циклон сағатына 20 шақырым жылдамдықпен Тайваньға қарай бет алды. Йото күз мезгілінде тынық мұхитынан шыққан 26-шы тайфун. АКШ-тың метеорологиялық қызметі Рота, Тинини, Сайпан мен басқа да аралдарына қауіп төніп тұр деп ескерту жасады. Жыл басынан бері Колумбияда Венесуэладан қоныс аударған 300 мигрант қаза тапты. Бұл былтырғы көрсеткіштен 2,5 есе артық. Айта кететін жайт, олардың жартысынан көбі адам қолынан қаза тапқан. Ресми дерекке сүйенсек, Венесуэладан күніне 5000 тұрғын Колумбияға бас сауғалап қашады. Қазір мұнда миллионға жоқ босқын қоныстанған. Сарапшылардың айтуынша, Венесуэла 2021 жылға дейін экономикалық дағдарысты еңсермесе, бұл көрсеткіш 4 есе артуы мүмкін. Айта кетейік, Венесуэладағы саяси және экономикалық дағдарыс шарпығанына бірнеше жыл болды. Осыдан 50 жыл бұрын республика Латын Америкасындағы ең бай елдердің бірі саналған. Венесуэла қара алтын қоры ең көп мемлекеттің бірі. Франция билігінің ниқап киюге тыйым салуы адам құқығын бұзып отыр. Біріккен ұлттар ұйымының адам құқығы жөніндегі комитеті осылай деді. Олардың пікірінше, заңда бірнеше қайшылық бар.
сондықтан маңызды құжат қайта қаралуы тиіс дейді. Естеріңізге сала кетейік, 2010 жылы Франция әйелдер мен ер адамдарға бетін толықтай жауып жүруге тыйым салған болатын. Айыппұл көлемі 150 евро. Біріккен ұлттар ұйымының адам құқығы жөніндегі комитеті тек ұсыныс жасай алады. Бірақ келісім бойынша Франция тиісті шаралар қабылдап, осыған қатысты мәлімдеме жасауға міндетті. Біз бірнеше олқылықты байқадық. Діни сенім бостандығына кепілдік беретін 18-ші бап ел азаматына өзінің діні туралы мәлімдеуге толықтай құқық береді. Ал 26-ші бапта кемсітушілікке тыйым салынған. Осы орайда Франция бұл заң бұзушылықтардан зардап шеккендерге өтемақы төлеуі тиіс. Сонымен қатар үкімет заңды қайта қарау керек. Енді елімізде орын алған оқыс оқиғалар топтамасын назарларыңызға ұсынамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Қарағандыда балабақша қабырғасында мертіккен 4 жасар сәбиге қатысты қызметтік тексеру аяқталды. Нәтижесінде бала тәрбиеленген топтың бірнеше қызметкері, тәрбиеші мен оның көмекшісі медбике және логопед маман тәртіптік ескерту алды. Мектепке дейінгі мекеменің директоры басшылық қызметі міндетінен алынды. Естеріңізге сала кетсек, осыдан біраз бұрын балабақшада жығылып қалған баланың ерні жырылып кеткен еді. Бүлдіршінге хирургтың көмегі керек болған. Воспитатель детского сада и помощник. Балабақшаның тәрбиешісі мен оның көмекшісі балалардың бір бөлігін медициналық кабинетке манту жасатуға алып кеткен. Қалған балалармен логопед қалған. Ол сабақ жүргізу үшін қажетті материалдарын шкафтан алуға кеткен уақытта бала құлап жарақат алған. Қостанай облысында 205 грамм героин тәркіленді. Тәртіп сақшылары есірткі заттарын таратушыға кездейсоқ кезігіпті. Олар Қарабалық ауданында ВАЗ-2110 маркалы көлікті тоқтатқан кезде ішіндегі жолаушы ақ түсті ұнтақ тәріздес заты бар 2 полиэтиленді пакетті далаға лақтырып жіберген. Сот химиялық сараптама нәтижесі белгісіз заттың героин екенін растады. Күдіктіге байланысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 297-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Бұл күдікті бұрын соңды Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің осы есірткі баптары бойынша қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Алматы облысының Іле ауданында пышақ жарақатынан 10-шы сынып оқушысы көз жұмды. Қайғылы оқиға Іле ауданының 90 жылдығына арналған мерекеге дайындық кезінде болды. 600 оқушының қатысуымен флешмоб әзірленіп жатыпты. Оқушылар арасында туындаған кикілжің соңы төбелеске ұласып, біреуі бозбалаға пышақ тығып алған. Қансырап жатқан оқушыға жарты сағат бойы ешкім көмек бермепті. Стадионда жедел жәрдем, полиция қызметі де болмаған. Күдік тудырған колледж студенті қамауға алынды. Павлодардың полицейлері көлік дөңгелектерін ауыстыруға кеңес береді. Тәртіп сақшылары авторезина акциясын бастап кетті. 90-ның біріне дейін аталған шара алдын алу ескерту түрінде жүргізіледі. Одан кейін ескертуге құлақ аспаған көлік жүргізушілеріне 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Жыл басынан бері аймақта 200-ден астам жол көлік оқиғалары тіркеліпті. Жол апатынан 22 адам қаза тапты. Солтүстік Қазақстан облысында белгісіз кәсіпкер еккен картобын тұрғындарға жинауға берді. Қазір оны Бескөл ауылының маңында адамдар жанұяларымен бірге қазып жүр. Бір қызығы шаруа жерді мемлекетке қайтарып беріп, шыққан өнімін алмай кеткен. Айдарбек Айтмұхамбетұлы жалғастырады. Қайдан білейік біз, есім білмеймін мен. Сол енді қалдым, жұрттың бәрі келіп отыр дегенде келдім. Қырғауыл Байжанова 77-де Бескөл ауылының маңында картоп жиналмай қалды дегенді ол да естіп осында келді. Бірақ оның кімдікі екенін ешкім білмейді. Адамдар лек-легімен ағылып, қап-қапымен қазып алып жатыр. Әне ана поляның барлығы әлі алынған жоқ. Мен жерлерді алып атыр. Кеше де кеп алғанбыз балаларымызға. Көмек бұл. Картоп көп жететін, бүкіл жұртқа жетеді. Фермерге рахмет. Хабарлаған, қазып алыңыздар деп. Бұл алқапқа картоп биыл бірінші рет егілді, соған қарамастан мол өнім шықты. Міне жұдырықтай ірі-ірі, енді оны жинап алу керек, өйткені күн суытса картоп жердің астында үсіп қалады. Картоп 65 гектар жерге егілген. Адамдар алқаптың жартысына жуығын жинады. Оны қазып алуға кәсіпкердің өзі рұқсатын беріпті.
Люди знали, просто они как-то с опаской к этому подходили. Адамдарга айттық, бәрі біледі, бірақ басында қорқты ма, сенбеді ма, аз-аздан келіп жүрді, содан кейін жаппай жинай бастады. Бұл жерден кем дегенде 30 миллион теңге пайда табуға болады. Кәсіпкердің картопты жинамай адамдарға тегіннен тегін бере салғаны түсініксіз. Ол өзі туралы айтпауды сұрапты. Солтүстік Қазақстаннан Хайдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Алиев, Хабар 24. Қазір солтүстік Қазақстан облысындағы әріптесім Самат Қайырденұлы бізбен тікелей қосылымда. Ол қазақ басылымдарына шолу жасамақ. Самат, қайырлы таң, сіз эфирдесіз. Қайырлы таң, Марал, армағайын. Қазақстанда жеңіл өнеркәсіп саласы қайтадан жанданады ма? Қазақ тойға кешігуін қашан қояды? Осы және де басқа да тақырыптар жайында баспасөзге шолу айдарында. Тақырыпты жеңіл өнеркәсіп саласынан бастасақ, үткені бұл сала елімізде соңғы жылдары тұралап қалғаны жасырын емес. Республикалық Айқын газетінде «Не кейіп жүрміз» атты мақала жарияланып, автор осы бағыттағы проблемаларға тоқталған. Мәселен, бүгінгі күні елімізде осы салада 984 кәсіпорын жұмыс істеп тұр екен, ал олардың 95% шағын кәсіпорындар. Өндірілген өнімдер қанша? Сандарды сөйлетсек. Жеңіл өнеркәсіп саласында өнім өндіру өткен жылдың қорытындысы бойынша 8,1% өскен. Қаржылай табыста бұрнағы жылмен салыстырғанда артып 88,6 миллиард теңгеге жеткен. Экспорт 40% ұлғайған. Осындай оң өзгерістер бола тұра саладағы проблемалар шаш етектен. Мемлекет басшысы отандық кәсіпорындарға халық көп тұтынатын тауарларды шығаруға көмектесу керек дегенді сондықтан айтып отырған болар. Былтыр тоқма өндірісі 13, киім өндіру 2, тері өндірісі 8% өскен. Бұл өсті деген аты ғана. Соншалықты көзге ұратындай өсмемес. Дегенмен салада құлдыра өдөрісі тоқтаған. Соның өзі алға жылжуға мүмкіндік барын аңғартады. Мақалада жеңіл өнеркәсіп кәсіпорындары қауымдастығының төрайымының пікірімі білдірілген екен. Азаматшаның айтуы бойынша бұл салаға мемлекет тарапынан жеңілдіктер қолдаулар болса. Кеңес одағы кезінде ел бюджетінің 17-18% жеңіл өнеркәсіп саласы беретін. Қазіргі таңда ішкі жалпы өнімнің небәрі 0,13% ғана құрайды. Біздің кәсіпорындарымыздың әлеуеті жоғары, тек оған нақты мемлекеттік қолдау бағдарламасы қажет. Жеңіл өнеркәсіп саласы жайлы әңгіме болғанда кеңес одағы кезін айта беретініміз неліктен? Өйткені бір ғана Алматы мақта-мата комбинатының өзінде 8000 адам жұмыс істеген екен. Осыдан ақ жеңіл өнеркәсіп кәсіпорындарының қауқарының қаншалықты болғанын аңғаруға болады. Оның үстіне бұл кәсіпорын өнімдері 100% мақтадан тігілетіндіктен тұтынушының көңілінен қашанда шығып отырған. Автор жеңіл өнеркәсіптің дамуына кедергі болып тұрған бірнеше факторларға тоқталған екен. Біріншіден ол жұмыс күшінің қымбаттығы, екіншіден ішкі нарықтар, ал үшіншіден бренд жоқ. Бұл ретте, Марал, өзіңізге бір сұрақ қойғым келіп тұр. Сіз отандық киімдерді киесіз бе? Әрине кием, Самат, және мақала авторымен мен келіспеймін. Менің ойымша, қазір біздің елімізде бренд қалыптасқан. Әсіресе отандық дизайнерлердің киімдерінің өте сапалы және көпшіліктің көңілінен шығады деп ойлаймын. Тамаша, түсінікті, Марал. Енді осы жеңіл өнеркәсіп саласынан ауыл шаруашылығы саласына ауыссақ. Голландиялық инвесторлар Нарынқол аймағын картоп өсіруге қолайлы аймақ екенін анықтаған. Бұл жайында ақпарат Айқын газетінде жазылды. Бұл ретте осы Райымбек ауданының шаруалары бұрын соңды болмаған өнімге қол жеткізген екен. Мақалаға зер салайық.
Нарынқолдың атағы шар тарапқа тараған картобына деген сұраныс әлі күнге дейін өте жоғары. Оған картопты қайта өңдеу мен фри картоптарын шығаратын трансұлттық голландиялық фарм Фрейтес компаниясы өкілдерінің Қазақстанды түгел шарлап шығып, ақыры осы нарынқолдың картобына тоқталғаны нақты дәлел болалады. Жері құнарлы, теңіз деңгейінен 1800 метр биіктікте орналасқан жерге сапалы картоп тұқым отырғызылса, ол түрлі ауруларға төзімді әрі өнімді болады. Түні салқын ауданда картопқа әуес зиянкестер жоқтың қасы. Сондықтан оны түрлі дәрі-дәрмектермен ұлаудың да қажет шамалы. Соның арқасында картоптары ірі, экологиялық жағынан таза, дәмді әрі сапалы. Міне осының барлығы нарынқол картоптарының нарықты жаулауына төте жол ашатын артықшылықтар. Ауданда жиналған өнімге Астана, Алматы қалаларынан бөлек көршілес мемлекеттерден де сұран түсіп отқан көрінеді. Олай болса, Қазақстанда өсірілген өнім болашақта шетелдік экспортқа да жол тартуы мүмкін. Қазақ той десе қубас домалайды деп бекерден бекерге айтпаса керек. Облыстық солтүстік Қазақстан газетінде тойдың да есері бар, естісі бар атты мақала жарық көрді. Бұл тақырып бойынша ардагер ұстаз Сағат Қуандықов қалам тербеуді жөн санаған екен, азамат Қазақтың тойы ұлттық нақыштан алшақтап бара жатқандығын айтқан. Мұнымен қоса кешті жүргізетін асабалардың барлығы бір сарында дейді. Тойдың көңілді мазмұнды өтуі әрине асабаға тікелей байланысты. Қонақтар мен той иесінің арасында жарасымды үйлестіріп отыру асабаның шеберлігіне тән. Ұшқыр ой, ұтқыр сөз, әдемі қалжың, тәрбиелік мәнді айшықты әңгіме қонақтарды жалықтырмайтыны белгілі. Алайда жаттанды сценарий орынсыз әзілмен отырыстың сәнін кетіріп, қонақтарды мезететін асабаларды да көріп жүрміз. Қандай да болмасын, әзілдің де, әңгіменің де астарында сол күнгі той иелеріне лайық тәрбиелік мәні бар ой жатқаны жөн емес пе? Асқақ өнерді тамашалаған сайын халықтың жүрегін ой тербейді. Ендеше тойдың өз деңгейінде өту үшін асаба әні мен күйі, сөзі мен әзіл жарасқан бес аспап, тума талант болуы шарт. Бұл мақала авторымен мен толықтай келісем. Самат, жалпы осы той демекші, өзіңізді тойға шақырса уақытылы барасыз ба? Өте орынды сұрақ, Марал, бірақ уақытында барам деп айта алмайым. Үшке шақырса бесте, беске шақырса кешке баратын қазақпыз ғой. Мақала авторы осында мақаласында атап көрсеткен, мұнымен бөлек қарызға батып, тіпті несие алып, қымбат әртістерді жалдағаннан көрі қазақтың тойына ұлттық әдет-ғұрпымызды енгізген әлде қайда жақсы болады деген ой пікірін білдіріпті. Мақаланы оқып шығуға кеңес берем, ал менің әзірге айтарым осы, келесі сағаттарда кездескенше. Астана. Рахмет. Баспасөзге шолу жасаған әріптесім Самат Қайырденұлы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Жаңартылған білім бағдарламасы мен сабақ беретін мұғалімдердің деңгейі енді оқушылар мен ата-аналар арасында жүргізілген әлеуметтік сауалнама анықтайды. Бұл туралы Қарағандыда өткен республикалық конференцияда айтылды. Жиынға еліміздің барлық облысынан ұстаздар, мектеп директорлары, білім басқармасының басшылары жиналды. Осы күнге дейін еліміз бойынша 141 мың мұғалім біліктілігін жетілдірген. Тек Қарағанды облысының өзінде әр жыл сайын 4 мың ұстаз білімін арттырады. Бірақ ол жеткіліксіз. Біліктілікті қорғап қалу үшін ата-ананың оң пікірі мен оқушының озат болғаны қажет, дейді мамандар. Білім сапасын қалай өсірді, осы туралы біз жаңа әлеуметтік сауалнама жүргіземіз. Ол сауалнамаға 4 респондент қатысады. Олар мектептің мұғалімі, мектептің әкімшілігі, ата-ана, сосын оқушының өзі. Біз жаңа біліктілік арттыру курстарының мектептегі білім саласы сапасының артуына қандай әсерін тигізіп атқанын оқушылардың көзімен де бағалаймыз. Әзірге айтарымыз осы. Бірнеше минуттан кейін әріптесім Вера Захарчук сіздерді орыс тіліндегі жаңалықтар топтамасымен таныстыратын болады. Арнамыздан алыстамаңыздар.